Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін 18-ші сабақ, жүз көлеміндегі сандарды разрядтан аттап, ауызша қосу және азайту. Бізде бірінші есеп берілген, үлгісімен берілген екен, яғни екінші есепті үлгіге қарап отырып шығарып көрейік. Ән нұсқасын, бірінші есептің ән нұсқасы. 64 қосу 36. 64 дегеніміз 60 және 4, 36 дегеніміз 30 және 6. Яғни жақша ішінде бірінші ондықтарды жазып аламыз. 60 қосу 30, жақша жабылған қосу 4 қосу 6. 60-қа 30-ды қосатын болсақ 90, 4-ке 6-ны қосатын болсақ 10. Жауабы 100-ге тең екен. Келесі есеп. 100 азайтылған 82. 100 азайтылған 82. Бұл жерде 82 дегеніміз 80 және 2 екен. 100 азайту 80, азайту 2. 100-ден 80-ні азайтатын болсақ 20, 20-дан 2-ні азайтатын болсақ 18-ге тең. Келесі есеп 57 қосу 43. 57 қосу 43. 57 дегеніміз 50 және 7, 40 дегеніміз 43 дегеніміз 40 және 3. Жақша ішінде 50 қосу 40, жақша жабылған екінші жақша ашылады. 7 қосу 3, жақша жабылған бірінші жақшаны орындайтын болсақ 90 қосу 10. Мәні 100-ге тең екен. Төртінші есеп 100 азайтылған 44. 100 азайтылған 44. 44 дегеніміз 40 пен 4-тің қосындысы. Яғни жақша ішінде 100 азайтылған 40, азайтылған 4. 100-ден 40-ты азайтатын болсақ 60, 60-тан 4-ті азайтатын болсақ 56. Екінші есеп 100 азайтылған 32. 100 азайтылған 32 дегеніміз 32 дегеніміз 30 және 2. Жақша ішінде 100 азайтылған 30, азайтылған 2. Яғни 70-тен 2-ні азайтатын болсақ 68. Келесі есеп 60 азайтылған 13. 60 азайтылған 13. Бұл жерде 13 дегеніміз 10 мен 3. Жақша ішінде 60 азайтылған 10, азайтылған 3. 60-тан 10-ды азайтатын болсақ 50, азайтылған 3, мәні 47-ге тең. Келесі 80 азайтылған 12. 80 азайту 12. Яғни 12 дегеніміз 10 және 2. Жақша ішінде 80 азайтылған 10, азайту 2. 70 азайтылған 2, мәні 68-ге тең. Төртінші есеп 100 азайтылған 53. 53 дегеніміз бізде 50 мен 3-тің қосындысы. Жақша ішінде 100 азайтылған 50, жақша сыртында азайтылған 3. 100-ден 50-ді азайтатын болсақ 50, 50-ден 3-ті азайтатын болсақ 47. Келесі есеп 29 қосу 39. 29 қосу 39. 29 дегеніміз 20 және 9, 39 дегеніміз 30 және 9. Жақша ішінде 20 қосу 30, қосу жақша сыртында 9 қосу 9. 20-ға 30-ды қосатын болсақ 50 қосу 18. Мәні 68-ге тең. Келесі есеп 19 қосу 28. 19 қосу 28. 19 дегеніміз 10 және 9, 28 дегеніміз 20 және 8. Жақша ішінде 10 қосу 20 қосу 9 қосу 8.
10-ға 20-ны қосатын болсақ, 30 қосу 17. Мәні 47-ге тең екен. Үшінші есеп. 13-тен 16-ға дейінгі екі таңбалы сандарды жаз. Олардың әр қайсысын 9-ға кеміт дейді. 13-тен 16-ға дейінгі екі таңбалы сандар ол 14 және 15. Яғни 13-тен басталатын болса 13, 14, 15 және 16. Енді осы сандардың әр қайсысын 9-ға кеміт дейді. 13-тен 9-ды азайтамыз. 13-тен 9-ды азайтсақ 4. 14-тен 9-ды азайтамыз 5. 15-тен 9-ды азайтсақ 6. 16-дан 9-ды азайтатын болсақ 7. Төртінші есеп. Есептерді шығар. Атам 76 жаста, ал әжем одан 4 жас кіші. Әжем неше жаста дейді. Жазайық. Қысқаша жазылуын жазып алайық. Атам 76 жаста екен. Ал әжем дейді. Әжем. Белгісіз одан 4 жас кіші. Шешуі. 76-дан 4-ті азайтамыз. 72. Бұл әженің жасы 72 екен. Жауабы. Жауабы. Әжем 72 жаста. Қысқаша жазылуын жазып алайық. Бұл ән нұсқасы. Әжем 72 жаста. Ал атам дейді. Одан 4 жас үлкен, яғни белгісіз 4 жас үлкен екен әжемізден. Шешуі. 72-ге 4-ті қосамыз. 72-ге 4-ті қосатын болсақ, 76 болады. Бұл атаның жасы. Жауабы. Атам 76 жаста екен. Бесінші есеп мысалдарды шығар дейді. 43 қосу 57. 43 қосу 57. 43 дегеніміз 40 және 3, 57 дегеніміз 50 және 7. Жақша ішінде 40 қосу 50, жақша сыртында екінші жақша 3 қосылған 7. 90 қосу 10, жауабы 100-ге тең екен. Екінші есеп 87 қосу 13. 87 дегеніміз 80 және 7. 13 дегеніміз 10 және 3. 80 қосу 10, қосу 7, қосу 3. 80-ге 10-ды қоссақ 90 қосу 10, мәні 100-ге тең. 62 қосу 38. 38. 60 және 2. 38 дегеніміз 30 және 8. 60 қосу 30, қосу 2, қосу 8. 90 қосу 10, мәні 100-ге тең. 39 қосу 61. 39 қосу 61 дегеніміз. 39 қосу 61. 30 және 9. 60 және 1. Жақша ішінде 30 қосу 60, қосу 9, қосу 1. 90 қосу 10, мәні 100-ге тең. Келесі есеп. 100 азайтылған 47. 47 дегеніміз 40 және 7. 100 азайтылған 40, азайтылған 7. 60-тан 7-ні азайтатын болсақ 53.
100 азайтылған 95. 100 азайтылған 95. 95 дегеніміз 90 және 5. 100-ден 90-ды азайтамыз. Жақшаш сыртында азайту 5. Яғни 10-нан 5-ті азайтатын болсақ, мәні 5-ке тең. 100 азайтылған 64. 100 азайтылған 64. 100 азайтылған 64 дегеніміз 60 және 4. 100-ден 60-ты азайтамыз, одан азайтамыз 4-ті. Яғни 40-тан 4-ті азайтатын болсақ, мәні 36-ға тең екен. Келесі есеп. 100 азайту 28. 100 азайту 28. 28 дегеніміз 20 және 8. Жақша ішінде 100-ден 20-ны азайтамыз, сыртында 8-ді азайтамыз. 100-ден 20-ны азайтатын болсақ 80, 80-ден 8-ді азайтатын болсақ 72. 6-шы есеп. Әжем дүйсенбі, сәрсенбі және сенбі күндері қазақтың ұлттық сусындары шұбат, қымыз, айран жайлы әңгімелеп берді. Шұбат және айран туралы әңгімені дүйсенбі күні айтқан жоқ. Сәрсенбі күні қымыз бен айран туралы айтпады. Әжем қай күні қандай сусын жайлы әңгімеледі дейді. Яғни бізде дүйсенбі, сәрсенбі және сенбі деген күндер бар екен. Енді айран туралы әжеміз дүйсенбі және сәрсенбі күні айтпаған болса, яғни сенбі күні айран туралы айтқан екен. Шұбатты дүйсенбі күні айтпаған болса, онда шұбатты сәрсенбі күні айтқан екен. Ал дүйсенбі күні, яғни қымыз туралы әңгімелеген екен. Енді 6-шы есептің әнұсқасы. Сары түсті жолақшадағы сандар арқылы жасырынған сөзді оқы. Ол үшін 7 санына кестенің бір қатарындағы сандарды біртіндеп қос дейді. Яғни қосып көрейік. 7 қосу 10. 17. М әрпі. 7 қосу 11. 18. Қысқа и. 7 қосу 12. 19 әрпі, 7 қосу 13, 20 е әрпі, 7 қосу 14, 21 р әрпі. Енді мына сары жолақшадағыдай әріптерді жазып көрейік ретімен. 17 дегеніміз бізде м әрпі, одан кейін 20, 20-да е әрпі, 18 қысқа и әрпі, 19 і әрпі, 21 р әрпі, 19 і әрпі және 17 м әрпі. Яғни бізде мейірім деген сөз шығып тұр балалар. Мейірім.